Жақсы. Өте керемет. Енді бүгінгі сабағымызды бастай отырып, біз өткен алдыңғы үйге берілген тапсырмаларымызды бірінші қайталауды. Біздің үйге берілген тапсырмамыз қандай? Нұрай? Үй тапсырмасы. Қайтамыз бойынша. Жер шарының бейнесі қалай өзгереді? Жер шарының бейнесі қалай өзгереді? Немесе жер шарындағы болып жатқан өзгерістер. Енді солар бойынша біз өткен тақырыптарымыз бойынша сабағымызды еске түсіріп өтейік. Міне, бірінші біз өткен тақырыбымыз бойынша осындай суреттерді көреміз. Кім жауап бере алады? Осы қандай бейнеге? Рита? Шарын шаққалы, қанчет, келесі, Тянь-чан үңгірі. Тянь-чан үңгірі. Және бұл болып жатқан процесс қандай процесс еді? Біз өткен сабақ бойынша тау түзілу, үгілу процесі. Енді бұл процесстерді біз айтқанбыз. Тау түзілу, және үгілу, жойылу, органикалық үгілу, және химиялық үгілу, физикалық үгілу дегеніміз. Енді физикалық үгілу дегеніміз не? Кім айталады? Мақсат, физикалық үгілу дегеніміз не? Физикалық үгілу дегеніміз тау жыныстарының сыртқы күш әсеріне жойылу, бөлінуге. Енді келесі тағы да химиялық үгілу деген бар. Капитан? Химиялық үгілу нәтижесінде үгілу тау жыныстарының әрі қарай бұзылуы және минералдардың құрамы және құрамдық бөліктерінің жойылуы. Жалпы біздің өткен сабақтарымыз бойынша бұлар бір заттың пайда болуы және екінші заттың жойылуына әкеліп соғады. Үшінші, отыра қойсаңыз. Үшіншісінде бізде органикалық үгілу дегеніміз бар. Органикалық үгілу дегеніміз не? Кім? Нұрай. Өсімдіктердің және басқа да тірі ағзалардың қатысуымен жүреді. Өсімдіктердің және басқа да организмдер қатысуымен жүреді. Бұл дегеніміз отырады. Бұл дегеніміз органикалық үгілу дегеніміз бұл жанды табиғат бейнесіне жатады. Мысалы, жанды табиғат бейнесі дегеніміз не? Ол төменгі дәрежедегі бактериялардан келесі осы заттардың бірін-біріне байланысы немесе жойылуы деп аталады. Енді біздің жаңағы айтқандарымыз бойынша үгілудің әсерлерін біз айттық жаңа. Бірінші физикалық үгілуді бізде мақсат айтты, кәдімгі мақсат. Физикалық үгілу ауа температурасының өзгеруіне байланысты жүреді. Демек, тауларда, тастарда бұл жансыз денелерде жүреді. Таулардың үгілуі, тастардың мүшілуі, топырақтардың бір жерден екінші жерлерге көшуі және сол заттардың жойылуы. Келесінде химиялық үгілуі. Химиялық үгілу дегеніміз бұл бір заттардың, келесі заттардың бір-біріне үйкелуі химиялық үгілу. Сол заттардың жойылып кетулеріне байланысты. Үшіншісінде біз органикалық үгілу. Әртүрлі ағзалардың қатысуымен, яғни бұған тірі ағзалар тіршілік ететін. Бізде тіршілік ету дегенді қалай түсінеді? Тіршілік ету. Тірі ағза және өлі ағза деп бөлгенбіз, және жасанды ағзалар деп бөлгенбіз. Тірі ағзалар дегеніміз не? Биварс тірі ағзалар дегеніміз. Тірі ағзалар дегеніміз қоректенетін, өсетін, көрсетін және тағы басқа заттарды істей алатын. Енді келесінде өлі ағзаларда не жатады? Бақытжан, өлі ағзалар. Өлі ағзаларға жансыз ағзалар. Келесі кім жауап бере алады? Жарайды, Руслан жауап бере алады. Өлі ағзаларға. Өлі ағзаларға тау, шөп. Жоқ, қателеспейміз. Шөп тірі ағзаға жатады. Жансыз нәрселер. Тас, осылардың барлығы өлі ағзалар. Және осы үш үгілу, сыртқы үгілу процесімен қоса
biz fizikалық үгілудің жанына bir үгілу процесін қосқанбыз. Mexanikалық, иә айта ғой. Бейбар фотоғалушылар. Механикалық үгілу дегеніміз адамның қолымен істеген нәрсесі. Дұрыс айтасың. Механикалық үгілу дегеніміз адамның іс-әрекетімен. Мен сіздерге сол кезде сабақта түсіндіріп айтқанбыз, бір тас, немесе темір, немесе басқа заттар тұратын болса, соны сыртқы күшпен әкеліп балғамен ұру, немесе соғу, сол механикалық. Механикалық дегеніміз ол күш жұмсау. Яғни сол сыртқы күштің әсерінен ұрып бөлсек, ол механикалық үгілуге жатады. Енді өткен сабақ бойынша мынаны еске түсіреміз. Мына суреттегі не? Плиталар, яғни тау түзілу процесі. Тау түзілу процесі, яғни жер астындағы плиталардың бірін-біріне соқтығысуынан естеді таулар пайда болады деп айтқанбыз. Яғни, мынау былайша айтқан кезде бүктетіліп қойған қағазға ұқсайды. Нәтижесінде мына астында екі плита бар. Біз өткенде айтқанбыз. Ең үлкен плиталарды европалық және азиялық дейміз. Ең көп плиталардың соқтығысуы Европа және Азия плиталарында. Оның ең үлкені, жас үлкені Орал тау жүйесін түседі. Яғни таулар осылай пайда болады. Бірін-бірінен соқтығысуынан. Ал енді бір-бірінен ажырауынан не пайда болады Қожабек балаусылар? Плиталардың бір-бірінен ажырауынан. Ақан плиталардың бір-бірінен ажырауынан келесі. Үлкен жер сілкінісі. Үлкен жер сілкінісі және сол жерлердің үлкен ойықтар пайда болады. Плиталардың бір-бірінен ажырауынан, қосылуынан таулар пайда болады. Және тағы еске түсіретін нәрсе мынау не? Плиталар. Плиталар, жер астында, жер шарындағы плиталардың орналасу шекаралары. Осылар арқылы мұхиттар ішінде плиталар бір-бірінен ажырап ойықтар тудырса, ең үлкен ойықтың шұңғыманың атын не деп атап едік? Орыс зерттеушісі өз қызының атына қойған тереңдігі 11.022 метрлік терең шұңғыма бар деп айтқанбыз. Аты Мариан шұңғымасы. Ендігі осы плиталардың орналасуына біз шұңғымалар және таулар пайда болады дегенбіз. Келесінде мыналар бұл не? Бұл нені еске түсіреді? 27 тамыз Аризона штаты деген нәрсені еске түсіреді. Оқыдық па өткен сабақ бойынша? Мен далаға жүгіріп шыққан кезде деген нәрсе болды. Қандай нәрсе болған сол кезде? Саян айта ғой. Жер сілкінісі. Ең үлкен жоғарғы дәрежедегі жер сілкінісі болды. Сол себептен Аризона штаты түгелдеп қирап қалды. Мына үлкен үйлер және жерлер ойылып, тереңдігі 300 метрге дейін тереңдіктер. Жерлер жаңағы біз айтқан плиталар бір-бірімен естеді, ажырап кетті. Бұлайша айтқан кезде бір қала түбегейлі жойылып кетіп отырды. Келесінде мынау біз айтқанбыз. Ал Бақытжан айта ғой. Жанартау атқылаулары, яғни сөнбеген жанартаулар олар. Біз жанартауларды екіге бөлгенбіз. Сөнбеген жанартаулар және сөнбеген жанартаулар деп екіге бөлгенбіз. Осы жанартаулардың атқылауы жер астының дүмпуінен, яғни таулардың пайда болуынан әкеліп бізге соқтығыстырып отырады. Осы жанартаулардың атқылауын түсіреді. Келесінде біздегі бұл Аризона шатқалы. Аризона шатқалы. Осы жарайды, Аризона шатқалынан бізге дәл сондай көшірме, бізде де сондай шатқал бар. Ең әдемі шатқал. Атын не деп айтамыз мақсат? Шарын шатқалы. Шарын шатқалы. Шарын шатқалының негізгі нәтижесі мына. Бұл шарын шатқалының және Аризона шатқалының негізінен бұрынғы теңіз түбінің астындағы таулар деп айтқанбыз. Мұхиттардың түбі, теңіздердің түбі болған. Яғни соның түп астындағы пайда болған таулар, бұлар жаңағы біз айтқандай үгілу және бөлініс нәтижелеріне әкеліп соқтығыстырып отырған. Келесінде бізде мына нәрсені біз жаңа сабақты бастаймыз және де біз топтардың алдарына өздеріне жасырын суреттер берілген, сол суреттерді
қолданған суреттерді ашып көру арқылы топтарға бөлініп аламыз. Дәл ашып көріңіз. Біз осындай топтарға бөліндік қазір. Осы топ арқылы біз бүгінгі сабағымыздан бастаймыз. Яғни бүгінгі біздің өтетін сабағымыз нәтижесінде бүгін бізде ақпанның 2-сі 2022 жыл. Сабағымыздың тақырыбы 35-ші параграф тірі ағзалар кітабымызды ашады. 35-ші параграф тірі ағзалардың қасиеті. Tiri ағзалардың қасиеті. Ашық қоя, яғни бүгінгі өтетін сабағымыз осы. Өткен сабақтарда біз қауіп сөздерді бүгінгі өткенбіз. Жаңағы сонымен қоса тірі ағзалардың қасиеттері. Енді сендердің топқа бөліну себептерің осы тірі ағзалар, біз және өлі ағзалар және адам қолымен жасалынған жасанды ағзалар туралы айтамыз. Енді біз бірінші тірі ағзалар дегенде біздің есімізге не түседі оқушылар? Біз өткен сабақ бойынша айтқанымызда, я болса тірі ағзаларға өсімдіктер, ағаштар және де жан-жануарлар. Жан-жануарлар. Енді осы тірі ағзалардың өзін біз үшке бөлеміз. Адамдар және ауада өмір сүретін, және шешірушылар жануарлар, суда өмір сүретін. Кейде біздің барлығымызға ауа қажет деп ойлаймыз. Нәтижесінде ауа қажет етпейтін бізде жануарлар бар. Олардың неде? Балықтар, су астында өмір сүретін жануарлар. Енді осы сабақ бойынша бізде сабағымыздың мақсатына сәйкес 5-4-2-де бірінші мақсатпен тірі ағзалардың ортақ қасиеттерін білуіміз керек. Бізге оның ортақ қасиеттері не? Қандай ортақ қасиеттер бар? Олар бір-бірімен қандай байланыста болады? Және олар бір-бірімен қандай нәтиже көрсете алады? Осы туралы. Келесінде, біріншіде бізде автотрофты ағзалар дегеніміз бар. Автотрофты ағзалар дегенімізді біз мүлде естімегенбіз. Бізге сырттан ғылымнан еніп отырған термин сөзі. Яғни, мұнда автотрофты ағзалар дегенімізде, автотрофты ағзалар дегенімізде жалпы өсімдіктер жатады. Яғни, фотосинтез әсерінен қабыл алатын. Кішкентай ғана жер астынан өсіп келе жатқан қылтанақ шөптер мен үлкен секвойя ағаштарына дейінгі заттардың барлығын біз автотрофты ағзалар деп айтамыз. Яғни автотрофты ағзаларға өсімдіктер жатады. Ол міне суретінде. Яғни өсімдіктердің жасыл түске бөлінуі бұл автотрофты және фотосинтез үдерісі арқылы жүріп отырады. Келесі гетеротрофты ағзалар. Гетеротрофты ағзалар дегеніміз ол жаңа біз айтып өткендей ең кішкентай бактериялар, молекулалардан басталып ең дамыған нәтижесі адамдарға дейін. Оның ішінде жануарларда, балықтарда, өсімдіктер жатпайды. Қателеспейміз. Өсімдіктер автотрофты ағзаларға жатады. Бұл айтып отқан гетеротрофты ағзалар. Олардың ішінде қимылдай алатын, өздігінен жүре алатын, өздігінен тоқтай алатын, өздігінен ойлана алатын заттар. Яғни бұлардың барлығын гетеротрофты ағзалар деп айтамыз. Келесінде біз жаңа айттық, қандай ағзалардың бар екенін. Осы туралы біз миға шабуыл арқылы есімізге түсіріп көрейікші. Сен организмдердің қандай қасиеттерін білесің? Организмдердің қасиеттері бар, Организмдер тыныс алады, қоректенеді, көбейеді, ұрпақ береді және де өледі. Соңында нәтижесінде өледі, организмдер отырады. Ұрпақ береді, көбейеді, өседі, ұрпақ береді, соңында нәтижесінде жойылады, немесе өледі деп айтамыз. Келесінде адамға тыныс алу және тамақтану үшін қандай заттар қажет? Саят. Адамға тыныс алу үшін,
және тамақтану үшін қандай заттар өтеді? Оларды қайдан аламыз біз? Табиғаттан аламыз, иә? Табиғаттан. Біз табиғаттың кез келген заттарын пайдалана алмаймыз ғой, кейде улы өсімдіктер болады, жыртқыш жануарлар болады, солардың барлығын біз пайдалана алмаймыз. Енді үй шатырындағы сүңгі мұзды организмге жатқызуға бола ма? Яғни тірі организмге жатқызуға бола ма? Жоқ. Мысалы, бейбарс қазір яғни қалай тірі организмге? Біз елестетуіміз мүмкін. Ол күннен күнге ұзарады. Ол ұзарады және қимылдайды. Қимылдайды. Біз оны тірі организмге жатқыза аламыз ба? Жоқ. Бейбарс иә деді. Бірақ біз оны тірі организмге жатқызбаймыз. Отыра ғой. Ол сыртқы күштердің, өткен сабағымызда айттық қой біз, сыртқы күштердің әсерінен оны ешкім өзінен өзі біз ұқсап биыл 5-ші класс, келесі жылы 6-ші класс оқып жатқан жоқ қой, өсіп жатқан жоқ. Ол сыртқы күштердің күн энергиясының, яғни мынау қарлардың жауыннан, солардың еруінен өздігінен пайда болады. Түсіндік қой. Келесі нәтижесінде міне екі топқа бөліп мына тапсырма бойынша жанды және жансыз денелерді екіге бөлеміз. Мен мына жерден қазір сендерге сұрақ қоямын. Мынаның қайсысы жанды, қайсысы жансыз екенін айтамын. Абылайхан, мына жерде ақ қаланың суреті тұр. Жансыз бейне. Иә? Жауабы дұрыс па? Өте дұрыс. Келесінде мына жерде кітап. Бақытжан. Жансыз дүние. Неге бұны жансыз дүние дейміз кітап? Жаңағы біз Нұрай айтқандай не істей алмайды? Көбейе алмайды, өсе алмайды, өзіңнен қимылдай алмайды. Келесінде қасқырдың суреті. Ал, Руслан. Жанды дүние. Ол не істей алады? Жүре алады. Өсе алады, көбейе алады, соңында жойылады. Келесінде ағаш. Ағаш жанды дүние. Бұл не істейді? Қозғала алмайды, бірақ демалады, өзіне көмірқышқыл газын сіңіреді және өзінен бізге ауа оттегін бөледі. Бұл да өседі, көбейеді, соңында жойылады. Аян, мына жерде қоңыздың суреті тұр екен. Арнұр, жанды дүние ме, жансыз дүние ме? Жанды дүние. Ол не істей алады? Көбейе алады, жүре алады, тамақтанады. Келесінде аққудың суреті. Бізде жауап бермеген, Айдері, аққу қай дүниеге жатады? Жанды дүниеге. Яғни, жаңағы біз айтқан процестердің барлығы бұның бойында жүреді. Соңғысында қалам, немесе ручка, полоса. Жансыз табиғат демесі отырады. Ол адамның механикалық қозғалысы арқылы болмаса, өзігінен көбеймейді, жүрмейді, және өспейді. Енді сендерге мынау алдарыңа жаңа топтарға бөлінгендері бойынша кішкентай ғана тілше парақшалар берілген. Соны өз топтарының нәтижесі ретінде бірінші құрастырамыз. Қай топқа нәтижесі белгілеу арқылы, сурет салу арқылы, соны өзіміз құрастырамыз. Сонда өз топтарының атауларын шығарамыз. Астында тұрған үлкен плакаттың бетіне жазыстыра берді. Ақ плакат тұр астында. Соған белгілеу құрастыра берді. Бірінші сұрақ болғанда бірінші біткен болса шабала ұрып белгі береді.
тұратындар. Келесі топты қайсы? Екінші қайсы топты? Қандай жер көрейді? Келесі топтарды өзіміздің құрастырған түрлеріміз бойынша не құрастырды? Ол қай ағзаға жатыр, қандай тіршіліктің есі? Бірінші біткен топында мына жерге шығып, біреуін ұстап тұрып, келесін түсіндіріп айтыңдар. Мен сол жерде тұрып айтайын. Қақша ұстап тұрып, кім Нұрай түсіндіріп айтады. Жансыз табиғат емес. Иә, жансыз табиғат емес. Оның атауы не? Қандай тау. Оған өткен сабағымыз бойынша оның сыртқы күшінде қандай процестер жүреді? Көріңіз. Үгілу ма, түзілу ма? Үгілу процесі жүреді. Өткен сабағымыз бойынша. Ол яғни жансыз дүние бөлшегі. Келесі түткен сендер ма? Сенже ұстап тұр, түсіндіре ма? Бұл жанды табиғат. Жанды табиғат. Бұл ненің бейнесі? Ағаштың талдың бейнесі. Яғни бұл бүгінгі өткен сабағымыз бойынша не істей алады? Қоректене алады. Және соңында оларды жойылады. Келесі үшінші топ, түткен топ. Балауға қаздар түсіндіреміз. Бұл жасанды табиғат. Жасанды табиғат. Адамның қолында жатады. Ненің бейнесі? Бұл компьютер. Компьютердің, яғни мына топтағы компьютердің бейнесі. Жарайсыңдар. Отыра қойыңдар. Енді бірінші біткен топ, ортадағы жансыз дүние тобын, жанды табиғат тобымен жасанды табиғат бейнесі бағалаймыз. Бірінші біткен топты бағалаймыз. Қандай баға береміз? Түсіндіруде. Бірінші біткені үшін қандай баға қоямыз? Бірінші біткен бойынша қандай баға қоямыз? Міне барайық. Күн өте керемет. Сендер қандай баға қоясыңдар? Ұлттық күн. Енді екінші біткен топты ортадағы топпен шеттегі жасанды дүние бөлігі. Сендер бағалаңдар. Көрсет, белгілеңдер. Сендер белгілейсіңдер. Яғни бұлтты сендер мына екінші топты белгілеңдер. Жанды бейне. Күн. Өте жақсы күн. Енді ортадағы екі топ шеткі жасанды дүние соның бейнелейміз. Қайсы? Күн. Сендер қандай бейнеге бағалайсың? Орташа. Жарайсың. Енді осы топтар бойынша біз бір-бірімізді өте жақсы белгіледік. Және бір-біріміздің бағалап жүйеге. Келесі бізде айтылатын нәрсе міне. Қандай белгілер арқылы сен нысандарды жанды табиғат деңгейлеріне жатқызасың? Енді біз жаңағы айтқанымыз бойынша тақтаға шақырамыз. Bir varız. Інжу. Және мына топтан айару. Айару. Несі арқылы, нысандар арқылы, қандай тіршілік бейнесі арқылы біз жанды дүниені белгілейміз. Жаңа оны Нұрай айтып кетті. Жанды дүниелер не істей алады? Соны жазамыз. Үшеуміз. Жанды дүние не істей алады?
Mınaның астына жаза беріп, әркім өзінің логикасымен жазамыз. Енді бұлар жазып біткенше, балдар сендерге мынандай Вен диаграммасы арқылы мынау үш ненің бейненің ортақ нәтижесін айтамыз. Дельфин, мына жерде қырақөз, үшіншінде аю. Осының ортақ нәтижесінде қандай ортақ нәтижелері бар және қандай бөлік нәтижелері бар, соны айтамыз. Вен диаграммасын толтырады, осы организмнің ортақ белгілерін айтамыз. Ортақ белгілеріне үшеуіне қатысты ортақ. Алдымыздағы парақшаға жазамыз, алдымыздағы парақшаға. Ақ парақша берген, A4 форматында, соның осы үшеуін бір-біріне ортақ қасиеттерін жазамыз. Бұлай жазып қойсаңдар болады. Бүркіт астына қыран, одан кейін дельфин. Қазір болыңыздар ма? Бірінші кімден сұрайық? Инжуден сұрайық. Қазір біріншінде өсе алады, жанды дүние. Екінші ауа жұта алады, жүре алады, көбейе алады, нәтижесінде жойылады. Тағы бір нәрсе қалып кеткен, оны ойланып қазір жауап береміз. Отыра қойынжу келесінде кімнің несі аяқ жүре алады, қоректене алады, жүгіре алады, жата алады, өсе алады. Жарайсың, енді отыра қойып, келесінде кімнің бейбарыстығында жанды дүниеде ортаға жазып қойып, қоректенеді, өседі, жойылады, көбейеді. Жақсы. Біз осы сабақ бойынша көрсетілген нәтижемізді осылай көрсеттік. Енді жаңағы тапсырмалар орындап жатсыңдар ма? Ортақ нәтижелерін келесінде біз мына өсімдік туралы біздің көктем кезінде үнемі көретін өсімдігіміз қандай өсімдік? Бақбақ гүл. Яғни осы өсімдік бір нәтижемен өсіп шыққан кезде бір гүлден екі нәтиже көре аламыз. Оның ерекшелігі неде? Қандай нәтиже көре аламыз? Бақбақ гүл өсіп шығады. Рида, қандай? Бақбақ гүл өсіп шығасы оның артынан не пайда болады? Не айта аламыз? Жоқ. Кім толықтырады? Кәусар толықтырамыз не? Кәусар айта ғой? Бақбақ гүл өседі, және оның жылған соң оның орнынан қайықтар өседі. Жоқ, қателесті. Ойыңызды кетіп аласың ба тағы? Тереңдетіп айта қойшы. Бақбақ гүл өседі, өскеннен кейін одан тағы. Жоқ, айтасыңдар. Соңында қалған мына басында тұрған сарғыш гүлдердің барлығы отыра қойып, үфелікке айналады. Яғни бұл өзі өсіп шыққаннан кейін міне мынау үфелікке айналып бөлінді. Сол өсіп шыққаннан кейін өзінің нәтижесін қалдырады келесіге. Енді бізде салыстыру сызығы бойынша мына нәтижелерді толықтырамыз. Бүгінгі сабақ бойынша. Бұл жерде бізге үш түрлі зат берілген. Біріншісінде өсімдік, автомобиль және күшік. Осының ортақ нәтижесін мен сұрақ қою арқылы сендерге маған жауап бересіңдер. Бірінші, жаным, өсімдік тыныс алу мүмкіншілігі бар ма? Автомобиль тыныс алу мүмкіншілігі бар ма? Жоқ. Үшінші, мына иттің немесе күшіктің тыныс алу мүмкіншілігі бар ма? Бар. Неге автомобиль тыныс алмайды? Өйткені темірден жасалған жансыз дүние. Яғни біздің үшінші тобымыздың аты секілді, ол қандай дүние? Жасанды дүние. Отырау. Келесінде бізде жауап беретін ақар. Өсімдік қоректенеді ма? Қоректенеді. Автомобиль қоректенеді ма? Жоқ. Үшіншінде күшік қоректенеді ма? Иә. Автомобильді кейде біз қателесеміз, қоректенеді. Оған сыртқы
майлар қоямыз дейді. Бұл механикалық күштердің арқасында пайда болады. Қоректен бейді ол. Отыра ғой. Келесінде Бақытжан, өсімдік өседі ма? Өседі. Автокөлік өседі ма? Өседі. Күшік өседі ма? Өседі. Жарайды. Келесінде көбею. Мына тоқта саяды. Өсімдік көбейе ма? Көбейеді. Автомобиль көбейе ма? Жоқ. Неге? Автомобиль көп емес па? Тереңдетілген сұрақ. Бұл қандай күштің нәтижесінде? Механикалық қолдан жасанды дұрыстайды. Сол күштің әсері адамдардың әрекетіне не? Күшік көбейеді ма? Көбейеді. О да ғой жарайды. Қартаю деген. Руслан. Өсімдік қартаяды ма? Қартаяды. Автомобиль қартая ма? Жоқ. Неге қартаймайды? Автомобиль екі нәтижеде болады. Егер біз ол автомобильді қолданбасақ, ол қартаймайды. Яғни бұған сыртқа тағы да қандай күш керек? Механикалық күш керек. Оны біз қолдануымыз керек. Үшіншісінде күшік қартаяды ма? Қартаяды. Келесінде тітіркенгіштік. Тітіркенгіштік дегеніміз не еді балауыздар? Қорқу, сыртқы күштің әсерін сезу. Немесе біреуге барып, жай ғана ұстап, ей десек, бұл адам сілкінеді, сезіктенеді. Сол сияқты өсімдік тітіркенеді ма? Тітіркенеді. Қандай жағдайда тітіркенеді? Біз оны жапырақтарын жұлып алу. Немесе тамырларынан жұлып алу кезде ол тітіркенеді. Келесінде автомобиль тітіркене ма? Жоқ. Бір автомобильдің қасына барып, әй деп қорқысаң тітіркенбейді, артық демейді. Емде жиналып қалмайды. Яғни тітіркенбейді. Күшік тітіркене ма? Тас алып қусап қашады. Яғни тітіркене алады. Үшіншінде тіршілігін тоқтату. Балауыздар, қожайып балауыздар. Гүл тіршілігін тоқтатады ма? Жоқ. Тоқтатады. Автомобиль тіршілігін тоқтатады ма? Жоқ. Тоқтатады. Қандай нәтижеде тоқтатады? Механикалық қолданыс болмаған кезде тоқтатады. Яғни бұзылады, оны жойылуға жібереміз. Үшіншісінде күшік тіршілігін тоқтатады ма? Тоқтатады. Енді осы бүгінгі сабақ бойынша отыра ғой, біздің білгеніміз жанды дүние және жансыз дүниенің ерекшелігі, бір-бірімен айырмашылығы. Жанды дүниелерге тыныс алу, қоректену, өсу, көбею, қартаю, тітіркенгіштік және тіршілігін тоқтату нәтижелері жатады. Яғни біз осы жағдайдың барлығын көріп жатқан кезде біз бұның барлығын біліп отырамыз. Жаңағы мен алдыңғы берген тапсырма бойынша, Вен диаграммасы бойынша ортақ нәтижесін жаздық па? Жаздық. Кәне сендер топтардан Аслан оқысын кәне. Аслан оқысын ғой. Ортақ нәтижесі. Дельфиннің, аюдың және крабтың. Көбейеді ортақ нәтижесі. Қоректенеді. Өседі. Нәтижесінде жойылып кетеді. Жойылып кетеді. Сендерде де қандай ортақ нәтижесі бар екен? Қоректенеді. Өседі, соңында өледі. Енді балдар бүгінгі өтілген сабақтарымыз бойынша біз тірі ағзалар және өлі ағзалар деген нәрсені білдік. Сабағымыздың соңында қорытындылай келе бізде мына тірі ағзалар ең кіші бактериялардан басталады, одан кейін өсімдіктерден басталады, одан кейін жануарлар және саңырауқұлақтар патшалығы деп айтылады. Яғни осы тірі ағзалар біз жаңағы білген қасиеттері көбейеді, өседі, қоректенеді, соңында нәтижесінде жойылады. Ал енді өлі табиғат иелеріне, яғни тау, тас, сол заттарға біздің сыртқы механикалық күш болмаса, бізде ешқандай
нәтиже қол қозғала алмайды. Жалпы біздің осы сабағымыз осымен аяқталды. Үйге берілетін тапсырма сіздерге оқушылар. Біз мына слайдта көрсетілгендей өзіміздің күніге көріп жүрген тірі табиғат және өлі табиғаттар атауларын өзіміз білетін және олардың ерекшеліктері туралы дәптерлерімізге жазып алып келеміз. Және бүгінгі сабақта өзімізді бағалаймыз. Яғни өзіміздің бүгінгі сабақтың нәтижесі қандай нәтиже көрсетілді? Қалай түсіндік, қалай білдік? Яғни қолдарымызды көтеріп бүгінгі сабақ туралы өз ойларымызды көрсетеміз. Өте жақсы. Қош, сау болыңыздар, келесі сабаққа дейін. Сау болыңыз. Сау болыңыз.